Мақтағыз бен мысық. Баяғыда мақтағыз болыпты. Оның мысығы болыпты. Ол мысығын жақсы көреді екен. Бір күні мақтағыз үйін сыпырып жүріп, мүйіз тауып алыпты. Сөйтіп мысығын шақырса, мысығы тимей қойыпты. Мысығы тимегеннен кейін мүйізді өзі жеп қойыпты. Мақтағыз, сен мені неге шақырдың депті. Мақтағыз айтпай қойыпты. Мысық оған ашуланып, айтпасаң, мен сенің сүтіңді төгіп тастаймын депті. Мақтағыз айтыпты: Егер сен менің сүтімді төксең, мен сенің құйрығыңды кесіп аламын депті. Бірақ та мысық мақтағыздың айтқанын тыңдамай, сүтін төгіп жіберіпті. Ал мақтағыз мысығының құйрығын кесіп алыпты. Мысығы жылап мақтағызға айтыпты: Мақтағыз, менің құйрығымды берші депті. Мақтағыз айтыпты: Сен менің сүтімді әкел, содан кейін мен сенің құйрығыңды беремін депті. Мысық сиырға барыпты. Сиыр, сиыр, маған сүт берші депті. Сиыр айтыпты: Менің қарным ашып тұр, маған жапырақ әкеп бер депті. Мысық талға барыпты. Тал, тал, маған жапырақ берші депті. Тал айтыпты: Мен шөлдеп тұрып, маған су әкеліп бер депті. Талдан таяқ жас бала, таянбайды. Маған су беріңдерші депті. Қыздар айтыпты: Сен бізге сағыз әкеліп бер, сонда барып біз саған су береміз депті. Мысық дүкеншіге барады. Дүкенші, дүкенші, маған сағыз берші депті. Дүкенші айтыпты: Сен маған жұмыртқа әкеп бер, содан кейін мен саған сағыз беремін депті. Мысық тауықтарға барыпты. Тауық, тауық, маған жұмыртқа берші депті. Тауық айтыпты: Сен маған жем әкеп бер, сонда мен саған жұмыртқа беремін депті. Мысық не істерін білмей келе жатты. Тышқанды көреді. Ол тышқанды шап беріп ұстап алыпты. Кәне, тышқан, жаның барында айт, ініңде не бар депті. Қатты қорқып кеткен тышқан: Менің інімде бір уыс тары бар депті. Бар, алып кел сол тарыны, әйтпесе жеп қоямын депті. Тышқан жүгіріп барып, інінен жемді алып келеді. Мысық жемді тауықтарға беріпті, тауықтар жұмыртқа беріпті, жұмыртқаны дүкеншіге беріпті, дүкенші сағыз беріпті, сағызды қыздарға беріпті, қыздар су беріпті, суды талдарға құйыпты, талдар жапырақ беріпті, жапырақты сиырға беріпті, сиыр сүт беріпті, сүтті мақтағызға апарып беріпті, мақтағыз мысықтың құйрығын қайтарып беріпті. Мақтағыз бен мысық қайтардан дос болыпты. Сөйтіп мұрат мақсаттарына жетіпті.